Түзету кезегіне қою үшін кезекке тұру бөліміне кіріңіз. Келісім беріп, түзету кезекке тұру тетігін басыңыз. Содан кейін екі жарамды телефон нөмірін енгіземіз, растау үшін SMS кодтар келеді. Жалғастыру тетігін басыңыз. Ата-ана мен баланың жсн енгіземіз және аты жөнін толтыруды басамыз. Себебі деректер МБД-дан тартылады. Баланың нақты мекен жайын толтырыңыз, содан кейін тетігін басыңыз. Егер бала бірінші кезектегі жеңілдікке ие болса, ПМПК анықтамасын қосуға болады. Жалғастыру тетігін басыңыз. Хабарлама түрін SMS немесе email, хабарлама тілін, қазақ тілін таңдап, келісім беріп, жалғастыру тетігін басыңыз. Толтырылған деректерді тексеріңіз, егер бәрі дұрыс болса, өтінішті жіберу түймесін басыңыз. Өтініш автоматты түрде тіркеледі.